Саламатсыңдар ма, балалар? Балалар, бүгінгі сабақтың тақырыбы – проекция және проекциялаудың түрлері. Ең алдымен, балалар, проекция туралы жалпы мәліметтерді біліп алайық. Проекция латын тілінен аударғанда «алға лақтыру» деген мағынаны білдіреді. Тұрғызылған кескін бұйымның бетке, көбінесе жазықтыққа белгілі бір әдіс бойынша орналасуын біз проекция деп атаймыз. Ал проекциялау заттың проекциясын салу процесін айтамыз. Бұл суретте, балалар, нүктені проекциялау бейнесі көрсетілген. Ал мына суретте кескінді нақты шамасында проекциялау бейнесін бізге көрсеткен. Балалар, енді проекциялаудың жалпы түрлеріне тоқталып өтелік. Проекциялаудың негізгі 5 түрі бар. Проекциялаудың ең бірінші түрі ол орталық центрлік проекциялау, параллель проекциялау, аксонометриялық проекциялау, тікбұрышты проекциялау және бесіншісі қиғаш бұрышты проекциялау. Егер проекциялаушы сәулелер бір-біріне қарама-қарсы параллель болатын болса, онда проекциялаудың бұл түрін біз параллель проекциялау деп атаймыз. Проекцияның келесі түрі түзудің центрлік проекциясы. Түзудің центрлік проекциясы, егер заттың проекция салу кезінде проекциялаушы сәулелер бір нүктеден шығатын болса, онда проекциялаудың бұл түрін біз центрлік проекциялау деп атаймыз. Проекциялар сәулелер шығатын нүктеден ол центрлік проекция деп аталынады. Көбінесе центрлік проекцияны перспектива деп атайды. Оны фототүсірімдерде, кинокадрларда, электр шамының сәулелері арқылы затқа түсетін көлеңкелерде және де тағысын тағы центрлік проекцияның мысалдары болып табылады. Центрлік проекцияны натуралық сурет салу кезінде де қолданады. Проекциялаудың келесі түрі ол қиғаш бұрышты проекция. Проекцияда параллель проекцияланғанда сәулелердің бәрі проекциялар жазықтығына бірдей бұрышпен түседі. Егер ол кез келген сүйір бұрыш арқылы, онда проекциялаудың бұл түрін біз қиғаш бұрышты проекция деп атаймыз. Келесі біздің проекциямыздың түрі ол аксонометриялық проекция. Аксонометриялық проекция ол грек тілінен екі сөзден құралады. Ол аксон өз және метрия өлшеймін. Қазақ тіліндегі аудармасы өстерді бойынша өлшеу деген мағынаны білдіреді. Аксонометриялық проекцияларды алу үшін берілген затты тік бұрышты координаталар жүйесіне бекітіп, оларды аксонометриялық проекциялар жазықтығына параллель етеміз. Аксонометриялық проекцияда негізгі екі түрі бар. Қиғаш бұрышты фронталь диаметриялық проекция және тік бұрышты изометриялық проекция. Егер бұрмалану көрсеткішінің үшеуі де бір-біріне тең болатын болса, онда аксонометриялық проекцияның бұл түрін біз изометриялық проекция деп атаймыз. Ал қиғаш бұрышты фронтальды диаметриялық проекцияда бір-біріне тек қана екі көрсеткіш қана тең болатын болса, бұл түрін біз диаметриялық проекция деп атаймыз. Тік бұрышты проекциялау әдісі. Тік бұрышты проекциялаудың әдісі проекциялаушы сәулелер бір-біріне жазықтықта перпендикуляр болатын болса, яғни 90 градуста байланысатын болса, онда проекциялаудың бұл түрін біз тік бұрышты проекциялау әдісі деп атаймыз. Балалар, келесі біз енді проекцияның жазықтықтары мен түзулеріне тоқталатын боламыз. Ең алдымен горизонталь проекциялаушы түзу. Горизонталь проекциялаушы түзу деп, біз горизонталь проекция жазықтығына перпендикуляр түзулерді айтатын боламыз. Ал горизонталь проекциялаушы жазықтық деп, параллель түзулерді горизонталь деп атаймыз. Оны H әрпімен белгілейтін боламыз. Келесі, фронталь проекциялаушы түзу. Фронталь проекциялаушы түзуде
фронталь проекция жазықтығына перпендикуляр түзулерді айтатын боламыз. Және де оны ағылшын тіліндегі F әрпімен белгілейміз. Фронталь проекциялаушы жазықтық дегеніміз, ол түзулердің бір-бірімен параллель түзулерді айтатын боламыз. Фронталь сөзі француз сөзінен аударғанда қараушыға бет-бе-бет деген мағынаны білдіреді. Пропиль проекциялаушы түзу. Пропиль проекциялаушы түзу деп, пропиль проекция жазықтығына перпендикуляр түзулерді айтамыз. Профиль проекциялаушы жазықтық деп, параллель түзулердің пропиль деп аталынады. Яғни оны ағылшын тіліндегі пи әрпімен белгілейміз. Сабағымызды қорытындылай келе, біз проекцияның шартты белгілеріне тоқталып өтейік. Проекцияда осылай қысқаша әріптермен белгіленіп өтеді. П – проекция жазықтығы, горизонталь проекция жазықтығы, фронталь проекция жазықтығы, профиль проекция жазықтығы, және қосымша проекция жазықтықтары. Міне осылай белгіленеді. Балалар, мен бүгін сендерге осы проекцияның түрлерін таныстырып өттім. Сендерге мен үйге тапсырма, проекцияның түрлерін, ережелерін жаттап келетін боламыз, және қосымша ізденіспен ізденіп келетін боламыз. Мен оны келесі сабақта сұрайтын боламын.